кейінгі жылдары біз бір түрлі көрсеткіштермен көзге түсіп жүрміз. Мысалы, ажырасу бойынша әлем елдерінің алдыңғы ондығына кіреді екенбіз. Қараңыз, ағылшын әлеумет танушыларының есебі бұл. Көш басындағы ақш пен ресейге жете қоймаспыз, бірақ мың адамға шаққанда 2,7 коэффициенті де жақсы емес әрине. Бәрібір көрсеткіш қой. Ол аз десеңіз, біздің қарияларда ажырасу жөнінде жастарға есе бермейтін көрінеді. Кестеге қараңыз. 2013 жылы 2123 шалкемпір ажырасып кетсе, өткен жылы 2651 көненің көзі, асылдың өзі дегендеріміз шаңырақтарын міне былайша шайқап жіберіпті. Неге бұлай болды? Жастарға үлгенеге көрсетуге тиіс қариялардың бұлайша бөлінуіне не себеп? Қариялар шайтсақ, мынадай шайтан қайдан түсті араларына? Дана Насырқызының зерттеуіне құлақ түрейік. Владимир Атайдың жасы 81-де. Жалғыз басты қарайласатын ешкімі жоқ. Бұрынғыда емес көз жанары да суалған. Кібіртіктеп әрең жүреді. Өйткені Құдай қосқан қосағы қартайғанда үйден қуып жіберіпті. Қазір ақсақал жалғыз өзі қала сыртындағы саяжайда тұрып жатыр. Үйімнен қуып жіберді, итті қуғандай. Тіпті итті де аяйсың ғой олай істеуге. Қарияның Алматыда екі бөлмелі пәтері болған. Әйелімен ажырасқанда сот бір бөлмесін ақсақалдың иелігіне қалдырыпты. Бірақ бұрынғы кемпірі оны табалдырықтан да аттатпаған. Өйткені ара тұра ащы судан ұртап тұратын шалының қылығынан әбден мезі болған. Кет көзіме көрінбе деп таяғымен арқамнан ұрып шығарып жіберді. Мен түсінбей таңырқап әйелімді сол кезде танымай қалдым. Үй болу қиын дейді қазақ. Отбасын құрмай жатып, некесін бұзып жатқан жастарды жиі жолықтырамыз. Ал 20-30 жыл отасып, өмірдің ыстық суығын бірге көрген қарияларға не жетіспей жүр? Бұл сұраққа мамандар әр түрлі жағдай себеп дейді. Ахат бөлімінің мәліметінше, биылдың өзінде егде жастағы 200-ден астам ерлі зайыптының шаңырағы шайқалған. Некені бұзу туралы келісімшартты талдаған кезде көбіне опасыздық салдарынан әлеуметтік тұрмыстық жағдайдан немесе зиянды әдеттерге әуестіктен ажырасатындарды кездестірдік. Сондай-ақ балалары ер жетіп, жан жаққа кетіп, жалғыз қалып, ортақ қызығушылықтардың болмауы, мінездердің үйлеспеуі секілді түрлі себептер де кездеседі. Бір мезгіл алданатын немере шөберен жоқтығынан жалғыз қалған қарттардың басы бір қазанға сыймайды. Бұны психология тілінде «бос ұяның дағдарыс» деп те айтайды екен. Яғни бала шағасы ер жетіп, өз бетімен өмір сүре бастағанда, жападан жалғыз қалған ата әжелер үшін бірге тұрудың мәні жоғалады дейді мамандар. Бұл балалардың өсеуімен де тікелей байланысты. Балалар кішкентай кезінде бұларда ортақ мәселе болады. Бала біраз есейіп, жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін бұлар ата-аналарға сәлде болсын өзінің құрбылары болады. Біраз ата-аналар, яғни ерлі зайыпты адамдар бір-бірімен көбіне жалғыз қалып қалуға мүмкіндіктер туындайды. Осы кезде де оларда ортақ мәселе болмағандықтан бір-біріне деген раздражать етуі мүмкін бір-бірін. Алайда қарттардың бәрі бала шағаның бөлек кетуінен ажырасып жатыр деуден аулақпыз. Арасында өмір бойы масыл болған күйеуінен қажығандары да кездеседі. Мәселен, Наталья 20 жыл бірге тұрған жолдасымен бірақ күнде айырылысып кеткен. Өйткені отбасына еркектің міндетін атқарамын деп, әйел екенімді ұмыттым дейді. Ажырасудың басты себебі өзімнің әйел екенімді сезінбедім. Арқа сүйер азамат болмады. Жұмыс істеп ақша табу, үйдің тірлігі барлығы менің мойнымда болды. 20 жылдан кейін шыдамым таусылды. Оның үстіне балаларым есейіп, ер жетті. Енді әркім өз күнін өзі көреді. Естімеген елде көп. Осы бағдарламаны дайындау барысына тағы бір қызыққа тап болдық. Алматыда қарттар үйіне қол ұстасып келген шалмен кемпір сол жерде ажырасып, отағасы басқа әжеймен көңіл жарастырған. Десе де бес саусақ бірдей емес. Қазыналық қарттардың арасында отбасының ұйытқысы, бала шағасының ақылманы болып отырған абыздар да бар. Бір шаңырақ астында 60 жыл бірге тұрған Сейдіғали ата мен Майра әже солардың бірі.
олар замандастарының ажырасып жатқанын ақылға қонымсыз деп санайды. Үлкендікі тіпті дұрыс емес. Кәртейді жасында жасасты. Енді қазір силасу ұшағында Алладан бірінші мен өзім айлайым. Имандылық адамның бойында имандылығы болу керек. Екінші Алладан жақсылық тілеу керек. Енді отбасында артық аздаған сияқ салдырласа, оны кешірімді, ешкімге ұят, ешқандай олақта нам, мен айтам, ұят пен намыстың соны құрметтегенің арқасы. Бәрі жақсылық, ешқандай жаманшылық болған жоқ бізде. Еңбегіміз, екемізде еңбектендік, ата-ананың тәрбиесі бірінші. Сол тәрбиені алып өскен бала, ол тәртіпсіз болмау керек. Ата-ана бірінші тәртіпті өзі сақтау керек деймін. Статистикаға сенсек, соңғы 5 жылда 11732 қария ажырасқан. Бір өкінішісі, бұл көрсеткіш 2013 жылдан бері тұрақты түрде өсіп келеді. Яғни төрінен көрі жақын кемпір шалдар жастарға үлгі өнеге болудың орнына ажырасқандардың санын көбейтіп жатыр. Дана Насырғызы, жақсылық тілеп берген, Талап Балтабек, Аптап.